тікелей эфир кезеңінде сахнада бірінші болып өнер көрсету қорқынышты болды. Әрине қателіктер болды, көңілкем түсіп кетті, дайындықта күшті орында бердім деген өкініш болды енді. Көрерменнің берген дауысы бойынша 19.2% бен сахнаға шыққаннан кейін дірілдеп, ішім ауырып. Амина Азғатова! Амина, құттықтаймыз! Негізінде мен көптеген сайыстарда дауыс беру деген болатын болған. Сол дауыс беру шешкенде мен өте көп жинамайтын едім. Қатты қобалжыдым, себебі бұл жолда солай болам екен. Алғаш рет, мен осы Қазақстан дауысы балалар жобасында көп дауыс жинадым. Осы кезеңге дейін өзімнің харизмамен, пысықтығымен, жан-жақтылығымен өттік келдім. Мен негізі бала кезімнен де сондаймын. Өте пысық болдым, бұзық болдым. Нағашыларға барғанда ағам екеуміз бірге ән айтамыз. Ағам деген андай мұңайып айтады. Да? Сосын мен оған айтатын харизма қосбайды, харизма қосбайды деп. Сол кезде мені нағашыларым харизма деп атап кеткен. Ал кастастарым сары балапан деп айтады. Сол екеуін қосқанда сары харизма деген мені сары харизма деп атаса күшті болар еді. Бала кездегі бұзықтылық өсе келе харизма болып қалыптасады. Өнер мен харизманы қосып, үлкен деген белестерге жетіп келе жатырмын. Көрме таңдау кезеңінде мен бір-екі сайысында өтем, арғарай өтпей қалам, сондай сезім болды. Бірақ қазір өзіме одан сайын сенемін, себебі бұйырса осы жартылай финалда көрермен мені қолдайды. Көп дауыс жинаймын деген ойдамын. Амина, тікелей эфирде жақсы өнер көрсетуіңе тілектеспіз. Амина, біз саған сәттілік тілейміз. Амина, сен нағыз таланттысың. Амина, сен супер. Амина, сен жарайсың. Амина, біз сені қатты-қатты жақсы көреміз. Шын мықты жеңіске жетсін, және шын мықты ол мен. Сол үшін, достар, Қазақстан сары харизмаларыңызға дауыс беріңізді. Чиновен
қошеметтеріңіз. Ұнады ма сіздерге? Жарайсың, мына қошеметтің бәрі саған, Амина. Жарайсың! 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 Рахмет, рахмет. Ал енді сенің өнеріңді тәлімгерлер қалай бағалайды екен? Маржан. Merci beaucoup. Негізінде мен ойымша, Амина бүгін кәдімгідей жандыр жерді сахнаны. Ешқандай сайыс туралы ойлап та жатқан жоқпыз. Барлығын ұмытып, кәдімгі бір жұлдыздың концертіне келгендей болдық. Жалпы Аминаның табиғатына өте жақын, өте сондай дауысын ашатында бір керемет ән таңдапсыздар. Тәлімгер Жұманшаға өте керемет. Браво деймін. Француз тілінде, өзге тілде орындау, сонымен қатар тоқтамай, ешқандай бір, бұлайтықанда проигрыш дейміз ғой. Дем алуатында бір үзіліс деген мүлдем жоқ. Барлығы бір демде орындап шығу деген ол өте қиын. Сол үшін саған үлкен-үлкен рахмет айтам, мен ойымша керемет орындап шықтым. Рахмет саған. Маржан, керемет рахмет. Жұбаныш Мырза, сіз не айтасыз? Тапсырманы 100% еңсерді. Амина біздің алтын харизма. Сары емес, алтын харизма. Өзінің харизмасымен, өзінің жаңағы айтқан тиянақтылығымен бір керемет жақсы сахнада өнер көрсетті деп өзім сеніп отырмын. Және елде солай сенет, елде солай қолдайды деп ойлаймын. Амина, саған сәттілік тілеймін. Бір жағынан шынды айтсам, осы үш менің қатысушымның арасынан біреуін таңдап мен алып қалмайтынына қуанып отырмын өзім. Оған бәріміз қуанамыз. Сондықтан білмеймін қалай боларын. Дегенмен ең мықты жеңет елдің жұрттың көзінше ойынша кім мықты сол жеңеді ғой деп шын мәнінде үміттенемін. Сондықтан менің балаларым, Джей тобының балалары ең мықты балалар. Беу! Рахмет! Жұбаныш Мырза, қымбатты көрермен.